Елдің батысы мен солтүстігіне әскер тартылып, отандық сарбаздар Украинадағы соғысқа аттанады деген хабарлама жалған. Қорғаныс министрлігі желде таратылып жүрген бейне жазбалар жоспарлы жауынгерлік дайындық аясындағы шаралар екен мәлімдеді. Ел ішіндегі алып қашпа әңгіменің аққарасын стоп фейк айдары жіктеп береді. Әлеуметтік желіде Қазақстан елдің батысы мен солтүстігіне әскер тартып, Украинаға қарсы соғысқа қатысатын туралы жалған ақпарат тарады. Арандатушылар еліміздегі жоспарлы жауынгерлік даярлық шеңберіндегі әскери техниканың қозғалысын бұрмалап қолдануда. Еліміздің қорғаныс министрлігі бұл қауіпті шаралар екенін тұрғындардың есіне салды. Желіде тараған кертартпа ақпаратқа бой алдырмай, ресми дерекке сүйенуге шақырды. Қазақстанның қарулы күштерінде жеке құрамның орнын ауыстыруға, оқытуға, жаттықтыруға байланысты әскерлердің жауынгерлік әзірлігі мен жауынгерлік даярлығын арттыру шаралары жоспарлы түрде өткізіледі. Осы күндері Қорғаныс министрлігі әскери колледж оқушыларына практикалық сабақтар өткізу үшін Семей гарнизонынан Чучинск қаласына әскери техника жөнелтілді. 25 ақпан мен 3 наурыз аралығында Қарағандыдан Гвардейск гарнизонына, сондай-ақ Алматыдан Ақтау гарнизонына әскери техника жіберілді. 1-4 наурыз аралығында Шымкенттен Таразға, Түркістанға Айша Бибі полигонына және кері бағытта қарулы күштерге тиесілі техникалардың қозғалысы жоспарланып отыр. Аталған кезеңде жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін әскери техникаларды теміржол көлігімен Батыс Қазақстаннан елдің оңтүстік бөлігіне жоспарлы түрде жеткізу іске асырылу үстінде. Еске сала кетейік, Қорғаныс министрлігі Қазақстан Украина аумағына әскер жібереді деген қауесетті бұған дейін де жоққа шығарды. Бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдау жөніндегі халықаралық міндеттемелерді орындау үшін Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскери контингентін жіберу туралы шешімді ел президентінің тиісті ұсынысы негізінде парламент қабылдайды. Қазақстан әскери қызметшілерін Украинаға немесе одан басқа елге жіберу туралы сұрау түскен жоқ және тиісті түрде қаралып та жатқан жоқ.